6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Марко Поло, Марко Поло. Бұл жігітпен саяхат қызықты ғаламат. Марко Поло. Жатырман оқиға мен қызықты әр күнің. Марко Поло, Марко Поло. Жатырман оқиға мен қызықты әр күнің. Басталады сапарым, еріңдер, достарым. Жасөспірім Марко Полоның хикаялары. Теңіз қарақшыларының айлағында. 26 бөлім. Біз қарақшылардың кемесіне отырып, олардан әрең қашып құтылдық. Қазір Мозамбик бұғазы арқылы жүзіп келеміз. Теңіз алай дүлей, қолымыздан келетін алған бағытты ұстап отыру ғана. Алдымызда тұманның арасында жасырынып жатқан Мадагаскар бар. Біз ол жақта Шиланың анасын теңіз қарақшыларының капитаны Акула тістен құтқарамыз деп үміттенеміз. Мына кемеге мінгеніме өкінемін. Әрең жүзіп барамыз, Марко. Жақындап қалғанымызға сенімдімін, Луиджи. Оңға қарай сәл бұрылуымыз керек, Марко. Тағы ма? Компасты дұрыс қолданып келе жатқаныңа сенімдісің бе өзің? Тыңдашы, капитан Марко. Мен компасты жақсы білем. Сондықтан да оңға қарай сәл бұрыл деп айтып отырмын. Жарайды, мен алыс кетіп қалған жоқпын ғой. Өз жұмысымды жақсы білем. Ендеше Мадагаскар қайда? Достар, Жақындап қалғаныма сенімдімін деп айттым ғой. Ал мен компасты қалай қолдануды білетініме сенімдімін. Достар, Не? Мадагаскар? Ха, алақай, таптық ау ақыры. Иә. О, жоқ. Кемеміз тасқа соғылып батып барады. Бірақ әлі жағаға дейін жетіп алу керек қой. Енді қалай жетеміз, Марко? Әрине жетеміз. Маған бір ой келді. Бұлар бір-бірінен ажырап кетпейді деп үміттенемін. Әлбетте ажырамайды. Жақсы сөз жарым ырыс. Енді біраз уақыт қайықпен саяхатқа шықпаймыз, егер тірі қалсақ. Егер... Фу-фу. Кеттік, тұрыңдар. Анамды құтқаруымыз керек. Аралдың оңтүстігінде акула тістің құпия мекені бар деп естіген едік. Қызық, оның анасы да қызы секілді бір беткей ме екен? Көп ұзамай оның да жауабын білерміз. Фью. Мә саған, бұл аралдағы өсімдіктерді бұрын соңды кездестірмеген екенмін. Жәндіктерді де таңғаларлық. Егер жейтін тамақ тапсақ, тіпті жақсы болар еді. Акула тістің ордасына жеткенге дейін еш нәрсеге қарайламаймыз. Не ғой, ол жаққа жету жайлы жоспарымыз қандай өзі? Тез жету керек. Қарақшылардың сазайын беріп, анамды құтқарамыз. Аман есен қашып шығу дегенді айтуды ұмыттың. Мұнда таңғажайып аңдардың мекендейтініне бәс тігемін. Олар ашыққанға дейін ғана таңғажайып. Ана тал фуфуды жеп қояйын деп жатыр. Масқара, ет жейтін ағаштар. Тұра тұр, Фуфу. Фуфу! Бәріміз таңғы асқа айналмай тұрғанда мына орманнан тезірек шығуымыз керек. Олар ағаш емес. Қара. Бұл қандай сиқырлы жаратылыс? Олар сиқырлы емес, Луиджи. Меніңше, олар құбылғылар ғой. Бірақ олар мүлдем көрінбейді ғой. Көрінбейді емес. Олар жасырылған. Жасырынған дей ме? Жасырылған, Луиджи. Бұл аңдардың қоршаған ортаға сай бейімделіп, жауынан қорғану үшін және азығын табу үшін керек. Кей жануарларда қоршаған ортаға сай жасырынып қалуға мүмкіндік беретін табиғи қабілеті бар. Мысалы, жолбарыстың жолақтары. Олар биік шөптердің арасында жүріп бара жатқанда көрінбейді. Осылайша олар кезекті жемтігіне тым жақын секіретіндей қашықтыққа дейін келеді. Басқа жануарлардың денелері жер секілді тым жалпақ бола алады. Олар әдіс арқылы аспанда аңдып жүрген қырандар мен бүркіттерден қорғанып, көлеңкесін жасыруға мүмкіндік береді. Ал кейбір жәндіктер айналаға сай болу үшін түсін өзгертеді. Осы арқылы қауіптен сақтанып байқалмайды. Сегіз аяқтар мен құбылғылардың құбылу қабілеті өте ерекше. Жасырыну өте тиімді. Ол сиқыр емес. Оның бәрі акула тістің ордасын табуға көмектеспейді. Кеттік. Бұл жақта жасырынатын қабыландар, аюлар мен арыстандар жоқ деп үміттенем. Егер бар болса да, оны байқамастан бұрын тарпа бас салады. Мына ағаштарға не болды екен? Олар алып сәбізге немесе брокколиге ұқсайды. Міндетті түрде тамақ туралы айту керек пе? Түскі ас ішкім келіп кетті ғой. Қонатын жер тапқанға дейін тоқтамаймыз. Шынына келсек, мына ағаштардың бірінен өгіз арбамен өтуге болады. Олардың бәрі өте үлкен. Мынау да үлкен екен. Ол не, Луиджи? Кешкі ас. Луиджи. Мына жұмыртқаны туған тауықтың көлемін елестете аласың ба өзі? Иә. Не болса да оны көргенде қашпайтыныма сенімдімін. Мен ойлағаннан да үлкен екенсің. Жұмыртқаны таста, Луиджи. Бірақ бұл кешкі асқа керек. Қап. Ай. Жарайды, жарайды. Сен жеңдің. Меніңше ол маған өкпелеп қалды ау деймін. Оны жақсы түсінемін. Бір күнде Мадагаскарда көргеніміз жетер деп ойлаймын. Ет жейтін ағаш, сиқырлы жануар, алып аңдар. Менің асқазаным шұрылдап жатыр. Міне. Иә. Осы жерде түнеуге де болатын секілді. Жарайды, Луиджи. Қалағаныңша мангоға тойып ал. Себебі ертең таңғы асқа тоқтамаймыз. Алып құс қайтып келді ме? Компасымды таппай қалдым. Меніңше, ағашқа өрмелеп жатқанда түсіріп алсам керек. Оны табамыз. Анаңды да табамыз. Марко, егер анам мені танымаса ше? Танымаса? Өте көп уақыт өтті. Егер уақыт өте келе, мен өзгеріп кетсем ше? Оның дәл алдында тұрсам да, ол мені көрмесе ше? Олай болуы мүмкін емес, Шила. Сен секілді сенімді болсам ғой. Не істейтінімді білмеймін. Егер ол... Саған Венециядағы айлақта жоғалып кеткенім туралы айтып па едім? Ол кезде мен 3 жаста едім. Анам екеуміз әкемді қарсы алу үшін айлаққа келген едік. Ол ұзақ сапарларының бірінен оралуы тиіс еді. Ол мен дүниеге келмей тұрып кетіп қалған, сондықтан оны мүлдем көрмегенмін. Айналаны шарлап жүріп, адасып кеткенімді де өте кеш байқадым. Анашым, анашым, анашым! Марко, ешкім мені байқамады. Көрінбей қалғандай едім. Қорқып кеттім. Кенеттен мені іздеп жүрген бір адам көріп қалды. Тура маған қарады. Марко, Марко, ұлым. Әке, әке. Әкем мені көрген бетте-ақ бірден танығанын айтты. Ата-ана өз сәбиін бірден сезеді. Шила, сені де анаң бірден таниды. Рахмет, Марко. Маған осы оқиға ұнайды, Марко. Болды, ұйықтайық. Түн болды. Қайырлы түн. Қап. Бәлкім, мен оны жөндей алармын. Уайымдамаңдар. Егер әр таң сайын күн сол жағымыздан шығып отырса, біз оңтүстікке бара жатқанымыз. Келесі жылы үлкен жұмыртқа тапсаң, тез кетіп қал, Луиджи. Дәл қазір қолымыздан келетіні осы ғана. Мына жаққа. Біреу бізді аңдып келеді, Марко. Луиджиге айтпайық. Білесің ғой, үрейленіп кетеді. Достар. Тамаша, бізге қажеті де осы еді. Маймылдар. Меніңше, лемурлар. Оларға папайя лақтыр, Луиджи. Луиджи! Не? Марко, қара! Капитан Акулатстың белгісі. Ол мұнда қайдан келген? Кім біліпті? Маймылдың соңынан ерейік. Лемур! Нар тәуекел! Оны ұстағаннан кейін не істемексің, Шила? Акула тістің ордасына қалай баруға болатынын сұрайсың ба? Егер қажет болса сұрайым. Оны қуып жетуіміз керек. Оны қуып жетуіміз керек. Оған қатты алаңдамас едім, Шила. Бірақ ол бізді акула тістің ордасына апаратын еді ғой. Меніңше ертіп келді. О, мәссаған. Бүкіл ауыл қарақшыларға тиесілі. Біздің ендігі жоспарымыз қандай, Марко? Иә, менің анамды құтқару. Ей, біз бас көз жоқ қарақшылар ордасына кіріп бара алмаймыз, Шила. Осылай айтатыныңды біліп едім. Бірақ оған біздің көмегіміз қажет. Білемін, бірақ ішке білдірмей кірудің басқа жолын табу керек. Білдірмей? Мен ешқайда білдірмей кірмеймін. Қарақшылардың сазайын берем. Эх, шіркін, бізде фуфуды жеп қоймақ болған құбылғылар секілді көрінбейтін болсақ қой. Дәл солай, құбылғы. Бізге қажеті де сол. Данышпансың, Луиджи. Біз құбылғымен қаруланамыз ба? Жоқ, Луиджи. Біз өзіміз құбылғы боламыз. Кеттік. Менің артымнан еріңдер. Осы қулық арқылы жолымыз болады. Бізге керегі қарақшылар секілді әрекет ету, сосын білдірмей ішке кіреміз. Фуфумен бірге әлі талайды бағындыратын секілдіміз. Анаңды іздеп табайық. Ұмытпаңдар, біз қарақшымыз. Қайырлы таң, бауырым. Ахой, бәріңе. Арр. Көргеніме қуаныштымын. Інішек, былай тұр. Күніңіз жақсы өтсін. Қайырлы күн, бауырым. Ха, көргеніме қуаныштымын. Олардың әрекеті қарақшыға ұқсамайды. Олар өздерін қарақшы еместей көрсетпек. Ха, бізді алдай алмайды. Қарақшылардың тамағының дәмі қандай болады екен? Бұл ойың тамаша, Луиджи. Немене? Достар, дәл қазір тамақ ішіп отыратын уақыт жоқ. Біз осылай ғана анаңды қайда ұстап отырғанын біле аламыз. Қарақшыларды әңгімеге тартайық. Маған сен, Шейла. Ха. Бауырым, тіске басар бірдеңе беріп жіберші. Ха! Қарны шырқырап тұрған қарақшыларға беретін бірдеңең бар ма? Жоқ дегенді білдіре ме? Сендер сонда кімсіңдер? Мен капитан Маркомын. Оңтүстік Қытай теңізінің қарақшысымын. Мынау менің командам. Біз мұнда капитан Акула Тіспен жолығуға келдік. Акула Тіс өте қауіпті қарақшы. Қарақшы болуға тым кішкентай емессіңдер ме? Капитан Акула Тісте қандай жұмыстарың бар? Соны айтыңдаршы. Бұл капитан Акула Тіс екеуміздің шаруамыз. Қарақшы мен қарақшы ретінде. Иә, өте қорқынышты екен. Иә, солай секілді. Оңтүстік Қытай теңізінің қарақшысымын дейсің бе? Ендеше жүрек жұтқан қарақшы Викрамды және оның әйгілі кемесі Левиафанды білетін шығарсың. О, иә, Викрам екеуміз егіз секілдіміз. Өткен айда екеуміз түскі ас ішкенбіз. Міне қызық. Викрам осыдан 30 жыл бұрын жоғалып кетіп еді. Шын ба? Оу, ендеше оны іздеп табайық. Қаш! Жоқ, абайла. Ана балаларды тоқтатыңдар. Тезірек, не күтіп тұрсыңдар? Ұстаңдар. Бері келіңдер. Жоспарың тамаша, Марко. Мен оны алдап түсірмек болған едім. Ұстаңдар. Меніңше ол біраз абдырап қалған секілді. Білем, қолға түстіңдер ме? Мұның бәрі тоналған байлық болуы керек. Қандай қарақшы? Манго? Қаш! Ұстаңдар! Тоқтаңдар! Қолға түсті деген осы. Ей, кеттік! Бері келіңдер, балалар! Бері келіңдер! Ұстаңдар оларды! Тоқтаңдар! Луиджи! Ей, тоқтаңдар деймін сендерге. Бері келіңдер. Енді не істейміз? Ойланып тұрмын. Ойланып. Тез ойлан, капитан Марко. Қане? А? Мына жаққа. Иә, Жоқ. Соңғысы, капитан. Ай-я! Шейла! Оңбаған неме! Сендер өзі кімсіңдер? Кахлил, мұнда не болып жатыр? Түсінсем бұйырмасын. Анашым! Анашым, мені таныдыңыз. Сені кез келген жерде танимын. Ана әрдайым баласын таниды. Қорықпаңыз, анашым. Біз мұнда сізді капитан Акула тістен қорғауға келдік. Иә. Иә. Ол капитан Акула тіс емес. Не? Сендерге асыранды лемурды таныстыруға рұқсат етіңдер. Капитан Акула тіс. Ендеше, анау кісі кім? Ол ма? Ол капитан Кахлил. Менің күйеуім. Не? Не? Сонда... Демек, сіздер қарақшы емессіздер ме? Жоқ, біз қарапайым саудагерміз. Бірақ шын қарақшылар бізді талай тонағаннан кейін капитан Акула тіс туралы аңызды ойдан шығарған едік. Содан бері бізге ешкім тиіспейді. Бұл қулықтың тиімді тәсілі. О, жасырыну секілді ме? Қарны ашқан қарақшыларға арналған ыстық тамақ әзір. Бұны қой. Сені ұзақ уақыт бойы іздедім. Артынан сенен айырылып қалғанымды мойындауыма тура келді. Бірақ ешқашан үмітімді үзген емеспін. Күндердің бір күні менің сүйікті Лиуамды қайта көремін деп сендім. Лиуа? Лиуа саған қойған есімім. Мағынасы қытайлық патшайым. Бірақ Шила да саған лайық деп ойлаймын. Әйтсе де, есімің қандай болғанына қарамастан, әрдайым менің қызымсың. Өте ұзаққа созылған сапарымызда әлемнің жартысын аралап, ақырында Шила мен анасы бір-бірін тапты. Енді бәріміз бірге отбасылық дос ретінде Шиланың бақытына куә боламыз. Ертең ұлы хан мен әкеме хат жолдайтын уақыт табылады. Бұл жерде бәрі керемет. Ендігі жоспарымыздағы шытырман саяхатымыздың қандай болатыны көкжиектің ар жағына жасырынған. Фильмнің соңы. Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталған.